алейхи айтты, афшу салам байнакум. Араларыңызда сәлемді күшейтіңдер деді. Танығанға да, танымаған кісіге де сәлем беріңіздер. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, рахматулла деп жауап беріңіз. Осы сәлем, бауырлар, бізді жақындататын айтты пайғамбар алейхиссалам. Афшу салам байнакум. Араларында сәлемді күшейтіңдер болды. Осы сәлем деген Алла Тағаланың көркем есімі, амандық деген сөз. Бауырына амандық тіледіңіз ба, ол адамда сізге соны тілейді. Бауырым, саған да Алланың амандығы болсын, Алланың баракаты болсын деп артығымен қосып айтсаңыздар, ондай жомарт адамдар деп айтқан. Артығымен қайтарып беру. Ва алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатух. Алланың амандығы болсын, Алланың берекеті болсын, Алланың сізге мейірімі болсын, рахматы деп артығымен айтсаңыз, ондай адамдар жомарт адам екен деп айтады шариғатта. Және жақындататын екінші жолы, бауырлар, сыйлық беріп жүрейік бір-бірімізге. Расул хадисінде деді, сыйлық беріңіздер, сол сыйлық, хадия, сіздердің бір-бірлеріңізге бауырмашылықтарыңызды күшейтеді дейді. Сыйлық беріңдер. Және жақындататын үшінші жолы, бауырлар, бір-біріміздің сыртымыздан дұға қылып жүрейік. Хаққымызға дұға қылайық, бауырлар. Қуанышы болса, қуанышы ұзағынан болсын деп дұға қылайық. Бір қайғылы жағдай болса, Алла көркем сабырлық берсін деп дұға қылайық. Сол дұға жақындатады бір-бірімізге. Төртінші жолы, бір-бірімізді қорғап жүрейік, бауырлар. Болар елдің балалары бірін-бірі батырын деген. Бұл бабаларымыздың ұраны бұл. Бір-бірімізден сұраса, ол туралы керемет сөз айтсақ, жақсы сөзіміз айтайық. Айта алмасақ, үндемейік. Енді мұсылман бауырым ғой, бауырым, ол туралы сөйлеспей қойға, бауырым. Егер бір әңгіме болса, өзіне барып айтарсың деп теманы жауап тастау керек. Өйткені қазір ол туралы ол ғайбат сөйлейді, не тохмат сөйлейді. Сіздің үндемей отыруыңыз, мұсылман бауырыңды біреу жаңадай балағаттап атса, сыртынан үндемей отыру ол мұнафиқтың белгісі деп айтқан. 200-лер ғана үндемей соған мысқылдап күліп, соған қосылып отыра береді. Енді сондай шығар деп күліп отыруы ол мұнафиқтың белгісі, Алла сақтасын. Мұсылман адам орнынан қарғып тұрады. Ей, бауырым, сен тоқта, сен қатты кетіп жатсың ғой. Сен жалпы танисың ба ол адамды? Деп бірден істеу керек оны доғару керек. Бауырлар, өйткені мұсылман адам өзінің абыройын қалай қорғаса, өзге мұсылманды абыройын солай қорғау арамыздағы міндетіміз болып есептелінеді. Ол үшін бір-біріміз жанымызда не ойлауымыз керек? Жақсы ойлау керек. Мен ол бауырымда Құдай қаласа өте жақсы азамат деп білем. Құдай қаласа еліміздің туын көтеретін азамат деп білем. Басы аман болсын, дені сау болсын деп жақсы ойда бол, айтсақ жақсы сөзіңді айт. Міне осылай біз бір-бірімізді қорғаған кезде біздің арамызға, бауырлар, ешқандай діннің дұшпандары, еліміздің дұшпандары кіре алмайды.